Жер сілкінісі қауіпі күшейді. Алматыда бір тәулікте 4 рет жер асты дүмпулер тіркелді. Тоқтаусыз тербелістен қандай қауіп бар? Алда айтамыз. БКР бұрынғы билігіне қайта көтерілмеуі мүмкін. Тексеру жүргізіп жатқан азаматтық авиация комитеті әуе компаниясының жұмысындағы бірқатар кемшіліктерді анықтады. Басшысыз өткен 5 күн Павлодар облысының тұрғындары жаңа әкімді күтіп, екі көздері 4 болды. Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтар. Студияда Рустам Байдәулет. Берекесі кеткен БКР ұшу сертификатынан түбегейлі айрылып, бұрынғы биігіне қайта көтерілмеуі мүмкін. Соңғы 3 жылда 2 бірдей ұшағы апатты жағдайда қонғаннан кейін, әуе компаниясының қызметіне қатысты мұқият тексеріс жүріп жатыр. Қазақстан авиациялық әкімшілігі қазірдің өзінде бірқатар былықтың бетін ашты. Мәселен, компания қосалқы бөлшектерді жаңадан сатып алудың орнына бір ұшақтан басқасына ауыстырып келген. Сондай-ақ БКР-ға тиесілі әуе кемелерінің қозғалтқыштары да мамандардың күдігін тудырып отыр. Себебі олардың жұмыс деген сағаттарын қадағалайтын деректер кестесі алынып тасталған. Ал қозғалтқыш құрастырушы Rolls-Royce компаниясы болса, ұшақтар Қазақстанда қолданысқа түскеннен бері күрделі жөндеу туралы еш ақпарат алмағандарын хабарлады. Бұдан бөлек тексерушілерге компания қызметкерлерінің біліктілігі мен білімі сенім ұялатпай отыр. Жалпы алғанда флоттың жағдайы қанағаттанарлықсыз деп бағаланды. Бұл уақытта халықаралық әуе көлігі қауымдастығы БКР белгісінің кодын қайтарып алды. Z9 кодын қайтарып алу БКР рейстеріне сатып алынған билеттерді қайтару жұмысына әсер етпейді. БКР авиакомпаниясының тоқтатылған рейстерінің жолаушылары сатып алған жерінде авиабилеттердің құнын толық қайтара алады. Алдағы 6 айда анықталған барлық кемшіліктер жойылмаса, компания белгісіз мерзімге тоқтатылған пайдаланушы сертификаты мен ұшу жарамдылығы сертификаттарынан мүлдем айырылады. Қатерде болса, БКР-ге тиесілі Фоккер 100 ұшағы Алматы маңында апатқа ұшырағаннан кейін Қазақстан авиациялық әкімшілігі әуе компаниясының сертификатын тоқтатып тастаған еді. Қайғылы оқиға салдарынан 12 адам қаза тауып, 67 жолаушы зардап шеккен болатын. Алматыда кез келген уақытта жойқын жер сілкінісі болуы мүмкін. Сейсмологтар осындай дабыл қағып, алматылықтарды дайын болуға шақырды. Мамандардың айтуынша, Алматы сейсмикалық қауіпті аймақта орналасқан. Күшті жерасты дүмпулері бұған дейінде болған, тағы да қайталануы мүмкін. Бірақ оған нақты болжам жоқ. Ал қала тұрғындары айтып келмейтін апатқа қаншалықты дайын, тілшілеріміз анықтап көрген еді. Соңғы 3 күнде алматылықтар жерасты дүмпуін 3 рет сезінді. 17 және 19 қаңтарда эпицентрі Қытай аймағында болған жер сілкінісінің толқыны Алатау бөктеріне жетсе, 20 қаңтарда қаладан 230 шақырым жердегі текелі елді мекеннің маңайында 3-4 балдық жер сілкінісі болған. Мамандар Алматыда осыдан бір ғасыр бұрын жойқын зілзала болғанын еске салып, қаланың сейсмикалық белсенді аймақта тұрғанын және жерасты сейсмикалық ошақтарының кез келген уақытта оянуы мүмкін екенін ескертті. Изучая сейсмический режим Өткен жылғы деректерді зерттей отырып, біз жыл сайын қаңтар ақпан айларында 2020 жылға болжам жасаймыз. Яғни биыл қай жерде қатты жер сілкінісі болуы мүмкін, соны анықтауға тырысамыз. Алматыда соңғы рет зілзала 100-130 жыл бұрын болған. Қазір тыныштық кезең аяқталып, белсенділік басталды. Сондықтан Алматы тұрғындары мен қала билігі кез келген жағдайға дайын болуы керек. Алматы қаласының төтенше жағдайлар департаменті күшті жер сілкінісі салдарын жою үшін жедел шаралар қабылдауға дайын екендіктерін, сонымен қатар үнемі сейсмикалық жаттығулар жүргізіп отыратындарын айтты. Бірақ хабарландыру жүйесінің жұмысы әлі реттелмеген. Мәселен, алматылықтар жер сілкінісі өтіп кеткен соң біраз уақыттан кейін ғана хабарландыру алады. Мы можем донести до населения только свершив Біз болжам жасай алмаймыз, тек жер сілкінісі болғаннан кейін ғана хабарлай аламыз. Қазір біздің датчиктеріміз Алматы облысының сейсмикалық қауіпті жерлерінде тұр. Бірақ олар өте аз. Қазір тағы бірнешеуін сатып алу үшін қаржыландыру күтіп отырмыз. Айтып келмейтін апаттан ешкім де сақтандырылмаған. Дегенмен де қауіпсіздік шараларын алматылықтар қаншалықты біледі? Дайынбыз, дайындаласыңдар. Енді анау мектепте үйретеді ғой, сол нені асып босаған несінде тұру керек, несінде тұру керек. Тағына столдың астына дегендей. Кейбір кезде ол ертерек алдын ала ескертіледі. Кейбір кезде ондай естімейміз ба, бірақ кейбір кезде ондайға уақытымыз болмайды естуге. Документтерді жинап отыру керек, ең бастысы ғой. Бала шағаны сол
собраны сасықса документпен болып, басқасы түгеместе өлем. Алматы облысы Орталық Азиядағы ең жоғары сейсмикалық аумақ саналады. Мұнда жылына 12 000 жер сілкінісі болады екен. Сондықтан сейсмологтар бұл жерде жер сілкінісі алда бола беретінін еске салды. Және Абдыбек Болат Жақыпов, Атамекен бизнес арнасы Алматыдан. Жалғастырамыз. Қарағандыда жаңа жедел жәрдем станциясының ғимараты пайдалануға берілмей жатып қайта бұзылатын болды. Себебі құрылыс барысында көптеген ақаулар кеткен. Мұндай шешімді Қарағанды экономикалық соты мердігер компания Техстрой Снап ЛТД-ға қатысты шығарды. Оған сәйкес құрылыс компаниясы 9 ақпанға дейін кеткен кемшіліктерді жөнге келтіруі тиіс. Қарағанды облысының сәулет және қала құрылыс басқармасы бұл олқылықтарды әу бастан аңғарған. Алайда мердігер ескертулерге құлақ аспай келгендіктен сотқа жүгініпті. Нөмірі 1-ші қалалық аурухананың аумағында орналасқан жаңа жедел жәрдем станциясы өткен жылдың маусым айында пайдалануға берілуі тиіс болған. Ал Техстрой Снап ЛТД компаниясы нысанды салуға қатысты өткен тендерді 33% жеңілдікпен ұтып алған. Соның арқасында сметалық құны 528 миллион теңгеден 353 миллион теңгеге дейін төмендеген. Инвесторлар құны 33 миллиард теңге тұратын қазақстандық жобадан бас тартты. Олар құрылысты бастаудың еш маңыздылығы жоқ деп түсіндірген. Өткен жылы Ақтөбеде тұрмыстық қатты қалдықтарды өңдейтін кешен салу жоспарланған. Соған байланысты Креатив Энерджи компаниясымен меморандум бекіген еді. Жалпы елімізде қатты қалдықтарды өңдейтін 170 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. 51 қала мен ауданда әртүрлі сатыдағы жеке жинау жүйесі енгізілген. 30 елді мекенде сұрыптау жүргізіледі. Экология министрлігі Мағзұм Мырзағалиев қалдықтарды өңдеуге 108 миллиард теңге инвестиция тарту көзделіп отырғанын айтқан болатын. Себебі қалдықтарды қайта өңдеу деңгейі тым төмен. Қоқыстың тек 14% ғана кәдеге жаратылады. Ол проекті мемлекеттен ГЧП арқылы істегісі келген. ГЧП арқылы істеу үшін нелер бар, лимиттер бар. Әр ауданға өз мемлекеттен бір лимиттер бар. Ол лимитке, бұл проект лимиттен шығып тұр. Сондықтан инвесторлер өздерінің келісімімен осы проектті отказ берген. Өздері переговор істеген, меморандумға отырған. Біз өзіміз жағымыздан ГЧП арқылы проектке ақпаратты бергенбіз. Қандай лимиттер бар, мүмкіндігі бар ма, жоқ па. Сондықтан өздерінің келісімінен бойынша отказ беріп тұр. Но сам по себе инвесторда өзі пассивный болған, видимо, бір келісім қалай меморандумнан ары қарай шыққа жоқ. Ең бірінші проигрышы регион осы үші. Кәсіпкерлер орынсыз пайдаланған 2,2 миллиард теңге кері қайтарылады. Даму қоры өкілінің айтуынша қазақстандық бизнесмендердің арасында несиені әлеуметтік салада шағын кәсібін дөңгелетемін деп алып, алайда ақшаны басқа мақсатта жұмсайтындардың саны көбейген. Нақтыласақ, мейрамхана салып, ойын сауық орталықтарын ашып, мүлдем басқа бизнеспен айналысқандар анықталған. Осындай 53 бизнес өкілімен арадағы келісімшарт бұзылған. Олардың көбі банк алдындағы міндетін орындамапты. За 2019 год мы когда анализировали банки и микрофинансовые организации. 2019 жылдың қорытындысы бойынша несие беретін банктер мен микроұйымдарға сараптама жасалды. Нәтижесінде банктерге 7 миллион 140 мың теңге айыппұл салынды. Несие алушылардың дені қаржыландыру ережесін бұзғандар. Алматыда Алатау ауданының бұрынғы әкімі Шахмерден Рыспаев және оның бұрынғы орынбасары Саят Ағыбаев сот санкциясымен 2 айға қамауға алынды. Алматы қаласының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің хабарлауынша, экс-шенеуніктерге 2019 жылы өңірлерді 2020 жылға дейін дамыту мемлекеттік бағдарламасы бойынша бөлінген ірі бюджет қаражатын жымқырды деген күдік келінген. Қазір аталған азаматтарға қатысты тергеу амалдары басталды. Павлодар облысының тұрғындары 5 күннен бері басшысыз отыр. Әкімнің уақытша қызметін атқарып жатқан кім екені белгісіз. Баспасөз қызметі уақытша міндет атқарушы жайлы ресми бұйрық болмағанын айтады. Аймақ басшысының қатысуымен өтуге тиіс жиындардың барлығы кейінге шегерілген. Ал жергілікті жұрттың күнде жаңа әкім күтіп, көздері төртеу болған. Естеріңізге сала кетсек, 15 қаңтар күні кешке қарай әлеуметтік желілер мен мессенджерде Павлодар облысының әкімі Болат Бахауовтың жиналыс үстінде қолына кісен салып, ұсталып кеткені туралы хабар тарады. Артынша әкімдіктің баспасөз қызметі бұл бейресми ақпаратқа сенбеуге шақырды.
Кешкісін Болат Бақауфтың инстаграм парақшасында оның күндізгі өткізген жиналысы жайлы жазбасы жарық көрді. Ертеңде таңертен облыс әкімнің баспасөз хатшысы Ернар Сейдахмет әкімнің штаттық режимде жұмыс істеп жатқанын мәлімдеген болатын. Десе де кешкісін ұлттық қауіпсіздік комитеті Болат Бақауфтың үстінен қызмет бабын асыра пайдаланды деген айыппен қылмыстық іс қозғалғанын хабарлады. Жұма күні түнде тергеу соты Бақауфты 2 айға қамауға алу туралы шешім шығарды. Ал браконьер жедел алдын алу іс-шарасы барысында Қармақшы аудандық полиция бөлімінің инспекторлары мен Охотзоопром мекемесінің өкілдері бірлескен рейд өткізді. 16 қаңтар күні өткен шара барысында Қармақшы ауданынан 15 шақырым жерде орналасқан Тышқанта аймағында Охотзоопромның Land Cruiser маркалы қызметтік автокөлігі тоқтатылған. Машинаны сырттай қарау кезінде артқы бамперінде қан іздері байқалып, полиция қызметкерлері жүргізушіден жүк салғышты ашуды талап еткен. Өз кезегінде автокөлік жүргізушісі полицейлердің талаптарына бағынбаудан бас тартып, оқиға орнынан бой тасалаған. Кейін полиция қызметкерлері қашқан автокөлік артынан жүріп отырып, оларды Охотзоопромның тұрағында қолға түсіріпті. Қазіргі таңда ұсталғандардың бірі уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды, ал қалғандарына қатысты бұл тарпау шарасы қолдану мәселесі шешілуде. Қазіргі таңда аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 339 бабының 2 бөлігінің 2-4 тармақтары бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қаскөйдің көліне қолынан қаза тапқан полицей Дархан Базарбаевты 3-ші дәрежелі айбын орденмен наградтады. 24 жастағы сержант пышақпен қаруланған Қаскөйді тұтқындап, бүтін бір отбасын ажалдан аман алып қалған. Алайда өзі пышақ жарақатын алып, жедел жәрдем келгенше жан тапсырған. Жан түршігерлігі оқиға Қостанай облысының Тобыл қаласында болған. 19 қаңтар күні Алексей Золотаренконың үйіне қонаққа келген туысы ащы суға тойып алып, үй иесіне қоқан-лоқы көрсеткен екен. Пришел в гости, минут 15 посидел. Ол қонаққа келген, 15 минут отырды да, кейін біз оны демалсын деп жатқызып тысадық. Ал ол ренжіп, бәрінді өлтірем деп сес көрсетті. Сосын екеуміз сөйлесу үшін далаға шыққанда төбелес басталды. Ол мені құлатып, үйге жүгіріп кірді де қолына пышақ алды. Үйесі шу шығарған қонақты бөлмеге қамап қойып, полиция шақырған. 6 минуттан кейін жеткен полиция қызметкерлері отбасы мүшелеріне қауіп төндіріп тұрған Қаскөйді тыныштандырмақ болып, есікті ашқанда күдікті сержант Базарбаевтың кеуде тұсынан пышақпен ұрған. Жарақат алғанына қарамастан полиция қызметкері оның пышағын қағып түсіріп, оны тыныштандырған. Сәлден кейін өзінің жарақат алғанын байқап, жедел жәрдем келгенше жан тапсырыпты. Марқұм болған сержанттың артында 4 айлық баласы мен әйелі қалды. Ал Қаскөй болса уақытша ұстау изоляторына қамалып, қылмыстық іс қозғалды. Сотрудники департамента. Қостанай облысы полиция департаментінің қызметкерлері қайғылы жағдайда қаза болған әріптесіміз Дархан Базарбаевтың отбасына қайғыра көңіл айтады. Біздің жауынгер жолдасымыз өмірінің соңғы секундына дейін антына адал болды. Ол халыққа қызмет етіп, қызметтік міндеттерін орындау кезінде қаза тапты. Ол әрдайым біздің жадымызда қалады. Бұдан бұлай елде тұрмыстық түрлі қиыншылыққа тап болған балалар тек полицияның тіркеуіне ғана емес, сондай-ақ әлеуметтік медициналық бақылауға да алынып тұрады. Мәжіліс депутаттары осындай заң жобасын әзірлеп жатыр. Талқылау негізге Ұлыбритания тәжірибесі алынған. Яғни оған сәйкес қандай да бір қиыншылыққа тап болған кез келген жеткіншек пен олардың ата-анасы тұрақты түрде психологтың тексеруінен өтіп, қажет болса дәрігерлердің де көмегін алуға құқық берілмек. Бұл балаларды түрмеге түсуден алдын ала сақтандырады. Статистику. Ішкі істер министрлігіне өтініші беріп, біраз статистиканы алдық. Білесіздер, есеп ай сайын өзгереді. Бұл бірнеше айын бұрын жасалған. 2019 жылы қылмыстық жауапкершіліктен 130 бала босатылыпты. Осы жылдың 6 айында 271 бала пробациядан өткен. Біздің мақсатымыз тұрмыстық әлеуметтік қиындыққа қанша бала іліккенін анықтау. Заңда осы мақсатта әзірленіп жатыр. Эфирде басты жаңалықтар, ары қарай көретіндеріңіз. Еуразиялық экономикалық одағы аумағында автокөліктер импорты қалай реттеледі? Көлікті тіркеу үшін кім қанша төлеу тиіс екенін мемлекеттік кірістер комитеті түсіндірді. Тірідей тасымалданбайды. Қазақстан тірі мал экспортына тыйым салды. Мұндай шектеу неліктен енгізіліп отыр? Қауіпті вирус жұқтырғандардың саны 200-ге жуықтады. Еліміз Қытайдағы коронавирусқа байланысты шекарада бақылау шараларын күшейтті.
Евразиялық экономикалық одақ аумағында автоголіктер импорты қалай реттелетіні түсіндірілді. Яғни бірыңғай кедендік тариф бойынша көлік қозғалтқышының көлеміне байланысты 12,5%-дан 20%-ға дейін салық төленеді. Ал одаққа кейінірек қосылған Армения мен Қырғызстанда 2020 жылға дейін кедендік рәсімдеудің жеңілдетілген кезеңі болған. Яғни баж салығы 10% мөлшерінде бекітілген еді. Алайда мұндағы пайыздық айырмашылықты темір тұлпарды сатып алған көлік иесі төлеу тиіс. Толығырақ келесі материалда. Шетелден келген көліктерді тіркеу мәселесін түсінбей дал болып жүргендер көп. Солардың бір тобы Атырауда жиналды. Мұндағы автокөлік иелері кедендік рәсімдеудің қымбат екенін айтып, тіркеуді жеңілдетуді сұрап отыр. Қазіргі халықтың мына Қазақстанда көлік алуға көп мүмкіндігі шектеулі. Және де осы алып отқан адамдар тек қана өзінің отбасын асырауға және де қаржылық жетпеу мүмкіншілігіне байланысты қымбат көлікті ала алмай отыр. Сол себепті бұл оларға арзан мүмкіндікті соның арқасымен семьясын отбасын асырап отыр көпшілік. Жүргізушілердің арыз-шағымын тыңдауға келген жергілікті билік өкілдері мен полиция басшылары министрлікке жеткіземіз деп уәде етті. Айта кетейік, Атырау облысының өзінде жалпы 10 мыңнан астам шетелдік көлік жүр. Енді біздер ұсыныстарды ары қарай ішкі істер министрлігіне жолдайтын боламыз. Арызды қарау тәртібі туралы заңға сәйкес ол десе 15 күн ішінде арызды қарап жауап береміз деп мына облыс акиматы қызметкерлері жауап берді. Осы тұста мемлекеттік кірістер комитеті Еуразиялық экономикалық одақ аумағында автокөліктер импорты қалай реттелетінін түсіндірді. Еуразиялық одаққа кіретін кезде Армения мен Қырғызстан үкіметі өздеріне жеңілдетілген түрде автокөлік, жеке тұлғалардың автокөлік алуына мүмкіндік жасап, осында 2020 жылдың 1 қаңтарына дейін кіруге мүмкіндік берген. Сонымен қатар мынау әр көліктің жаңағы былай қарағанда жеке талдап қарау керек, себебі көліктің қозғалтқыш көлемі, бірінші баж салығын есептеуге қатысты, екінші оның шығарылған жылы, сонымен қатар сомасы әсер етеді. Сондықтан арнайы шкаласы бар, сол бойынша әр көлік жеке-жеке есептелу керек. Айта кетейік, қазір азаматтарымыздың шетелден сатып алған автокөліктерін тіркеу жөніндегі мәселелерді түсіндіру үшін қауырт желі іске қосылды. Телефон нөмірлері экранда көрсетілген. Олар демалыс күндерін қоспағанда түскі үзіліссіз таңғы 9-дан кешкі 7-ге дейін жұмыс істейді. Естеріңізге сала кетейік, биыл қаңтардың 14 күні ішкі істер министрлігі Қазақстан аумағына кірген Армения, Қырғызстан, Ресей нөмірі бар көліктерді заңға сай тіркеу керегін мәлімдеді. Себебі аталған елден жеткізілген көліктердің қатысуымен көлік апаты жиілеп кеткен, ал техника тіркелмегендіктен айыптыны табу қиын. Армения, Қырғызстан, Ресейден әкелінген шетелдік нөмірмен жүрген көліктер саны бүгінде 170 мыңға жуықтаған. Арай Сүгірбаев, Бағлан Бегайдаров, Атамекен бизнес арнасы. Қазақстан термал экспортына тыйым салды. Үкімет осындай өзгерту енген құжатты бекітті. Әу баста төрт түлікті шетке тасымалдауды шектеу 6 айға ғана созылады делінген. Алайда енді оған толық тыйым салынғаны мәлім болды. Бұл ішкі нарықта мал басын көбейту үшін және еттің қымбаттауына қарсы қолданылған әрекет дейді жауаптылар. Алайда шаруа қожалықтарының біразы бұған наразылық танытып отыр. Тақырыпты тілшіміз Жалғас Зейнолла тарқатсын. Малда сыртқа тірідей сатуға тыйым салу туралы бұйрық былтырдың қазан айында шыққан. Ал бұл бізге не береді? Ішкі нарықта төрттіліктің саны артады. Сондай ақ еттің бағасы тұрақтанады. Сонымен бірге малды бізге тірідей сатқаннан гөрі оның етін отандық кәсіпорындарда өңдеп, соны экспорттаған әлде қайда тиімдірек болмақ. Негізі біз малды тірі ретінде экспортқа шығармай, оны өңдеп, сол өңделген заттарды экспортқа шығаруымыз керек. Сондықтан ауыл шаруашылығы министрлігі осы саясатты қазір өзгертуде. Тыйым салудың тағы бір себебі бар. Азық-түлік саласына дағдыланған ақштың Tyron Foods деген алып корпорациясы бар. Ол Қазақстанда зауыттарын салмақшы. Және олардың бізге құятын инвестициясының көлемі айтарлықтай көп. Ол жерде олар әр этаппен 3 завод салады. Өңдейтін. Екі завод бұл мынау сиыр етіне өңдейтін завод, ал біреуі тауық етіне өңдейтін завод. Бірінші заводты жұмысын ендігі жылдан мынау салуды бастайды. Ол жердегі сол завод бойынша олардың салатын инвестициясы 1 миллиард 250 миллион долларға дейін жететін болады.
Алайда бұрын ауыл шаруашылығы министрде және жауапты хатшыда болған Асылжан Мамытбеков бұл өзгеріске түбегейлі қарсы. Ол қазір Қазақстанның ет одағының басқарма төрағасы. Пайымдауынша тірі мал экспортына шектеу қою еттің бағасын ұстап тұра алмайды екен. Қоғам белсенділері бұл құжат кәсіпкерлерге керісінше кедергі келтіреді деп отыр. Бұл жаңалықты біз жаңа естіп отырмыз. Бұған біз қарсы боламыз. Менің ойымша бұл дұрыс емес шешім, уақытша шешім. Оны бәрінің көзі жетеді ан әрі. Халықаралық тәжірибеде жануарларды тірі күйінде экспорттау ол үлкен дәреже. Оның позициясын фермерлер де қолдап отыр. Нарықтағы бағаны реттеудің өзге басқа бір тетігі керек дейді олар. Жоқ. Оны арзандамайды. Оны сіздер экспорт жақпан күнден бастап та көріңіздер, ет арзандамайды. Бұл жерде алып сатарлар байиды. Тәжікстанға жіберіп жатырық, Ауғанстанға жіберіп жатырық. Ал егер біз оны жабатын болсақ, бұл шын айтқанда қарапайым халық малмен күн көріп отыр. Олардың мүмкін сонда қорасындағы малын сатпайсың деген сөз ғой бұл. Наша позиция мы противники. Біздің позициямыз біз қарсымыз. Ақтөбе облысында жыл сайын мыңнан артық шаруа қожалықтары ашылады. Бұл 30 мың жаңа жұмыс орны деген сөз. Егер экспортқа шектеу қойсақ, осы көрсеткіштің бәрі құрдымға кетеді. Бұл дұрыс емес. Алайда сала бойынша білері бар мамандардың екінші бір бөлігі бұл өзгертулер сайып келгенде кәсіпкерлердің өздеріне тиімді дейді. Сондай-ақ, Қазақстанның нарығына кіріп жатқан шетелдік компаниялардың да септігі көп көрінеді. Tyson Foods завод ашса, олар фермерден малды жоғары бағасымен алады, сатып алады. Себебі қазіргі дейін бір басынан біз тек қана ет және терісі аламыз. Үлкен заводта, мысалы Tyson Foods, олар бір басынан 100-ден астам продукция шығарады. Айта кетейін, 2019 жылдың қорытындысы бойынша еліміздің ет экспорты 63 мың тоннаны құрады. Оның тең жартысы тірідей тасымалданған малдың үлесінде. Сондықтан да еліміздің ет одағы үкіметке тірідей малды экспорттауға тыйым салудың өзге бір баланасын табу керек деп ұсыныс жасап отыр. Жалғас Сенолла, Марат Бейсов, Темірлан Нұртаза, Атамекен Бизнес арнасы. Жалғастырамыз. Еліміз Қытайдағы коронавирусқа байланысты шекарада бақылау шараларын күшейтті. Бас мемлекеттік санитарлық дәрігер Жандарбек Бекшиннің айтуынша, әуежайлар мен шекарадан өту орындарында бақылау күшейтілген. Қазірдің өзінде 13 мыңнан астам адам тексерілген. Айта кетейін, Ухань қаласының муниципалдық басқарма сайтында жаңа коронавирусты инфекцияның 198 жағдай тіркелгені. Оның ішінде 25 науқас емделіп, үшеуі қайтыс болған туралы ақпарат жазылған. Біз осы мәселеге өте үлкен назар бөліп жатырмыз. Ең біріншіден біз қазіргі таңда біздің шекара орындарында, осы шекараны өту орындарында бақылауды күшейттік. Ең біріншіде ол халықаралық әуежайлар. Сондықтан біз ол жерде қашықтық дистанционный дейміз, термометрия жасап жатырмыз. Алматыға осы арнайы темір жолмен де жолаушылар келіп жатыр. Олар да қазір бақылауға алынды. Айта кетейін, бұған дейін осы ауру түрі Жапония мен Таиландта тіркелген болатын. Аспан асты елінен шыққан қауіпті коронавирустың жаңа түрі оңтүстік Кореяға да жетті. Осы дертке шалдыққан адам Инчхон әуежайында анықталып, ол Қытай азаматшасы екені белгілі болды. Өзге де ақпараттар. Ертең Давоста халықаралық экономикалық форум басталады. Басты тақырып баршаға арналған капитализм. Биыл жиынға қатысушылар климат өзгерісі және гендерлік мәселені талқылайды. Сарапшылар әлемде әлеуметтік теңсіздік күшейіп барады деп алаңдаулы. Биыл ең бай деген 2153 адамның дүние мүлкінің құны 4,6 миллиард кедей кепшіктің жиған тергенмен тең болып шыққан. Тағы бір мәселе гендерлік сипатқа ие. Әйелдердің еңбегі дұрыс бағаланбайды. Егер теңдік орнаса, қыз келіншектердің арқасында әлемдік экономикаға жылына кем дегенде 10 триллион доллардан артық қаржы түсіреді. Бұл индустриялық технологиялар кірісінен 3 есе артық.
Экономиканың көзге көрінбейтін қозғаушы күші әйелдер. Олардың үйде атқарған тірлігі үшін ақша төленуі тиіс. Давосқа жеке шақтармен келетін небір байлар бар. Жыл сайын олардың қатары көбейіп келеді. Кедейлердің саны одан да тез еселеніп барады. Бір сәт әлемге назар аударайықшы. 30-дан аса елде көтеріліс болып жатыр. Наразылық білдірген халық әлеуметтік теңсіздіктен әбден шаршаған. 700-ден астам Қазақстан азаматы Түркияда баспаналы болған. Бұл ақпаратты Түркияның статистика институты таратты. Дерекке сенсек, Стамбул, Анкара, Анталия қалаларындағы баспанаға шетелдіктер тарапынан сұраныс 15%-ға өскен. Түркия еліндегі жылжымайтын мүлікке қызыққандар қатарында Ирак елі көш бастап тұр. Мұнда 7596 ирактық баспаналы болса, екінші орында 5423 азаматы мен Иран мемлекеті жайғасқан. Ал үшінші орыннан 2893 Ресей азаматы көрінді. Сонда яқы Сауд Аравиясы мен Ауғанстанда үздік бестікке еніп отыр. Анықталғандай отандастарымыздың арасында да шетелдік баспанаға қызығушылық танытқандар бар екен. Дубайда үйі бар тараздық кәсіпкердің айтуынша бұл инвестицияның бір түрі. В Турции очень много наших граждан из Казахстана, которые покупают квартиры. Түркиядан үй сатып алатын қазақстандықтар көп. Сондай-ақ Дубай, Грузиядағы үйлерде жоғары сұранысқа ие. Мысалы, Нұр-Сұлтан қаласындағы бір бөлмелі пәтердің құнына Испаниядан достарымыз вилла сатып алды. Яғни ол жақта баға төмен. Ағымдағы жылдан бастап қазақстандықтар үшін Шенген визасын алуға төлем мөлшері әдеттегі 60 евродан 80 евроға дейін қымбаттайды. Жаңа ереже алдағы ақпан айының алғашқы дүйсенбісінен бастап күшіне енеді. Оған сәйкес республикамызда ресми өкілдігі жоқ. Шенген келісіміндегі елдерге сыртқы қызмет көрсетуші провайдерлермен ынтымақтастық орнату міндеттеледі. Бұл Еуропа парламенті мен одағының регламентіне сәйкес жасалмақ. Осылайша виза алуды жеңілдету көзделген. Сыртқы қызмет ұсынушылар өз ақысын алуға құқылы, бірақ ол ересек адам үшін 80 евро және бала үшін 40 евродан аспау тиіс. Олар арқылы виза алуға өтініш берген қазақстандықтардың шығындары бір өтініш үшін 160 евроға жетуі мүмкін. Еуропалық футбол қауымдастықтарының одағы осы ұйымға кіретін лигалардың экономикалық жағдайы туралы мәліметтерді жариялады. Есеп 2018-2019 маусымның қорытындысы бойынша жасалған. УЕФА мәліметтер бойынша өткен маусымда Қазақстан премьер-лигасының клубтары 121 миллион евро табыс тапқан. Қаражат еуропалық жарыстарға қатысу, ойыншыларды ауыстыру және имидждік құқықтарды сатудан түскен. Бір жыл ішінде жалпы табыс 15%-ға өскен. Отандық кәсіпқой футбол лигасының бюджеті Украина, Израиль, Чехия, Сербия және Хорватия елдерінен жоғары болған. Жылдық бюджеттік 72% футболшылардың жалақысына жұмсалған. Ол 80 миллион евроға тең.